Ал, жайғасыңыздар, отырыңыздар, қалайсыздар? Шүкір, жақсы. Неден бастайтынызды? Жақсы нәрседен бастайық па, жаманнан бастайық па? Жақсы нәрседен бастайық. Сөйтікші, жақсы нәрседен бастайық, айта қойыңыздар. Жақсы нәрсе қыз ашылып, бақырын өзгеріп, бәрі жақсы басталған негізі. Кешегі күнге дейін, деймі. Бүгін негізі ортаға шатымыз біліп, мен бағана таңертең енді подарктан басталды ғой бүкіл мәселе. И негізі дайындалып дәріш келген болатын, кішкене успокоительный. И сонымен бәрін андай нормально қабылдап отырмын да қазір, спокойно отырайын деп. Бәрі негізі жақсы болған кешегі уақытқа дейін. Кеше енді өзімнің мінезім, постоянно айтамын ғой эфирлерде, мінезім кішкене ауыр, не сақыр деген сияқты. Кеше бір мәселе болып қалды ортада, аружан қалжыңдап ойнап айтқан нәрсесін мен серьезно қабылдап, кішкене агрессиям шыққан моменті болды. Бізде естейікші сол Аружанның тарапынан қандай әзіл болды, Ерсұлтан өзің айтып берші. Осы жерге Анарға үміткер келді ғой, мен Сардар есімді. Сардар есімді, иә. Сөйтіп тұрдым да, мен де үміткер қалдап кетті ғой деген сияқты әзілмен бүйтіп күліп айтқаным ғой, соған тегі бүйтіп шынданып, мен тегі шошып кеттім шыны керек. Айғайлап, ашуланып, кәдімгідей бірінші рет көрдім бұндай мінезін. Сондай болды. Жоқ, серьезно, просто айтыр. Сен айтып ал, сосын дұрыс емес жерлерін мен жөндеймін емес ше. Жоқ, сен айт, сосын дұрыс емес жерлерін мен жөндеймін. Давай. Сіздер тіпті кім сөйлесе де соған байланысты ұрсысыздар ғой, иә? Жоқ, үміткер келді. Оның алдында да қатты бір пікірталас болып еді өзара сіздерде. Неге байланысты? Сыртта дұрыстыңыздар, қайтадан ішке де кірдіңіздер. Қайсысын айтамын деп есіңе түсіре алмай тұрсың ба? Қайсысын айтамын? Иә? Таныстық тоқтайды жүр деп маған дейі ұрысқан ол кезде. Мен білем, мен басында айттым, мен мінезім не подарок дедім, сен айттың, мен шыдайым сен мінезіне дедім. Бірақ иногда андай моменттер болады, шыдамай кететін моменттер болады. Таныстық тоқтайды деп маған айғырап сөйтіп, айғырасып қалатын бір кездерде болады. Және де біз адекватты түрде негізі сөйлесе аламыз, ол туралы біз сөйлескенбіз де. Сөйлескендегі маған ұнамайтын бір шеттерін айттым, осындай істемесе маған... Маған ұнамайды деген сияқты, сосын Ерсұлтан да айтты, осындай қылықтарын маған ұнамайды деген сияқты. Кейін біз келістік, мен сені сыйлайтын боламын, мен саған ұрыспайтын боламын, бірақ сен жаңағы менің бір кемшілік тұстарымды маған айтпасаң деймін деген сияқты. Біз келісіп алдық, бірақ кеше енді тағы да ұрысып қалдық, мен Изаев айтамын ғой, сонда екі бөлек отырайықшы деген сияқты, өйткені бірге отырсақ, біз кәдімгідей ұрысып қала береміз. Бірге отырмақ түгілі болашақта бір шаңырақ астында өмір сүретін жандарсыздар ғой, егер де барлығы жақсы болса, ол кезде не істейсіздер? Иә, жаңағы конфликт туралы айта кетейінші, осыныда болған деп. Өткенде айттым ғой мен ортада, жыныма тиеді, менде бүйтіп жиналады да, и пикқа келіп ең жарылайын деп жатқан кезде, ол андай бір қылығын или бір күліп қарай салады, и менде бәрі басылады деп. Өткенде сол сияқты жиналып келді, и андай қылығы болмай қалды ма, или күлмей қалды ма, и сөйтіп шығып кетті, короче. Бірақ андай ешқандай сезім бүйтіп басылды или басқа нәрсе деп айта алмаймын. Сен айттың ғой, у меня к тебе отвращение. Ол кезде тоже самое, ашу үстімен тоже сондай нәрсе айтқан бар. Ол кезде тоже өйтіп айтқан бар, мен сезім уже суып баратыр деп айттым, потому что тоже сондай уже нервдан, қалай айтсам болады, нервный клеткаларым последний штуктар. Мен түсініп отырмын сені, Ерсұлтан және Аружанның бір жақсы аргументі бар екен, на все случаи жизни деп айтайықшы. Бір деме болса, мен алдын ала айттым, менің мінезім осындай екен, және мен өзгермеймін деп айтқан едім, әлі де мен сынақ өткізудемін деп. Бірақ жігіттің де жүрегі бар шығар, сонда енді айтамыз. Венера ханым, бұл әңгімеге қазір біз енді келеміз, иә. Мен осы бір екі күн болды, мен саған жақсы отношение жасап жүрдім, дұрыс па? Бұл да біреудің баласы ғой, құрсын, маған кәдімгідей жан тәнімен беріліп жатыр ғой, мен де бір ашылып көрейінші деп енді ашылып келе жатқанда, кешегідей ситуацияны көріп мен қайтадан бүйтіп жабылып қалдым да өзіме қарай. Сондай бір ситуациялар болады, Венера ханым. Негізі өткенде өзгермеймін деді ғой, жаңа өзі де айтып жатыр, екі күн болды ма, екі күн бұрын Аржан өзгерді. Андай бұрынғыдай андай қырсықтығы бәрі қалып, кішкене нормально сөйлесіп бастадық. И именно екеумізде совпадение, ол сөйтіп ойлап өзгеремін деген күні менде де сондай ой болды. Неге мен постоянно пастерайз ете беремін, мен де өзгеремін деймін де, короче. Сол күн бір күнге түсіп қалды да, и ол күні, короче, добрый болып жүрді, мен агрессивный болып жүрдім, и тағы да сол үшін конфликт болды. Екеуміз рольдарымызбен ауысып жүрміз соңғы кездері. Байқадық, иә, ау Батыр, айта ғой. Негізі Ерсұлтанға айтқым келіп тұр да, негізі қанша жерден сен Аружанды жақсы көргеніңді біз көреміз ғой. Бірақ кешегі жағдайда да енді негізі Аружан білген, сен жынданатын сол эмоциясын шығарып алды да сенен.
И сен иногда байқаймын, аружан дұрыс емес болса да, сен кінәнің бәрін өзіңе мойныңа аласың да, өйткені жақсы көргендіктен. Ал мен ойымша негізі, егер қыз баласы шынымен де қателік істеп тұрса, сол қателікті сол уақытта айтқан дұрыс сияқты мен ойымша. Өйткені болашақта, мне кажется, аружан оны басынып алуы мүмкін. Сол жағын бір қарастырсаң. Иә, батыр, рахмет. Ол нәрсені мен өзім ойландым. Бірақ та заң сияқты енді халықтың алдында отырғаннан кейін өзім таңдауым болғаннан кейін мен ол адам дұрыс десін, бұрыс десін, халықтың алдында мен түсірмеймін. Айтатын нәрсемді жеке өзіне сыртқа барып түсіндіріп айтам, ұнамаған нәрселерді. Аружан? Мен айта кетейінші, бірақ батыр айтып отыр ғой, айту керек деп, бірақ смотря қалай айтады. Егер спокойно айтса, қыз оны түсінеді, да? Ал егер де агрессиямен айтса, бұйырып айтса, қыз оны түсінбейді. Сол үшін біз мысалы Ерсұлтан көреміз ғой, абьюзер сияқты, кімге, Аружанға сөйлегенін көреміз. И, конечно, жауап бергісі келмейді, қырсығады, содан кейін екен ұрсып бастайсыңдар. Батыр да абьюзер болып кеткен вообще последнее время. Аружан тарапынан тым еркелікті байқайсың ба өзің, Анна? Аружан ерке, бірақ та ол Аружанды мысалы бізге еркелді ғой, мен оны қабылдаймын да, Аружан сондай екен. Демек ол бір табиғи еркелік дейсің ғой. Өзінің, иә, Аружанның өзінің сондай бар. И Ерсұлтан оны көріп, мен кажется, шынымен қабылдау керек. Кішкене подходын тауып, шынымен де бұйырып, әй, сен емес, давай былай істейік, а давай былай, солай істеу керек деп ойлаймын. Басқа амал тәсілмен қолдануға болмайды дейсің ғой, Аружанмен нақты сөйлескен сәтте. Иә, Самғат, негізінде бұл нәрсені еркелік деп айта алмаймын, бірақ та Аружан білмеймін кім кімге, бірақ андай бір жігітке өте қатты бір басқаша болып көрінеді да. И всегда андай әңгіме айтқан кезде кейде Ерсұлтанның өзіне де айтамын, кейде Ерсұлтан аяп кетемін да, андай бір еркекке деген бір қатты бір тиетін сөздер айтады да, сондай нәрсе жиіркенішсің деген сияқты қалып сондай әңгімелер айтады да. И мен сол нәрсені түсінбеймін, мысалы неге ондай нәрсе жасайсың деген ұқсатып. Мысалы Ерсұлтан жаңа айтып отыр ғой қазір, дұрыс болсын дұрыс болмасын қорғап шығамын деген сияқты. Сол нәрсеге подстраиваться етіп неге сол нәрсені бір жақсы жағынан қарамасқа деген сияқты. Сондай сен андай бір ауыр сөздер айтасың да өте қатты. Ол Ерсұлтан үндемейді, ладно жарайды, андай бір прикол қылып жібереді да, өзі де прикол қылып жібереді да, айтады бүйтіп қылығы ғой деп, сөйтіп Ерсұлтан өзі сөйтіп бақтайды. Мен үндемей отырайын, мен жауап берейін. Анарға да, Аннаға да, Самғатқа да. Анна айтып отыр, абьюзер приказ беріп айғайлап сөйтіп сөйлейді деп. Ол қашаннан басталды? Осы жаңа айтып отырмыз ғой, екі күн бұрын біз өзгердік, андай орнымызбен ауыстық деп. Ол содан басталды. До этого мен подстраиваться етіп бүкіл нәрсе, Самғаттың айтып отқан сол до этого болған нәрсе. Бірдеме андай ұнамайтын нәрсе болса да, жарайды қылығы ғой, жарайды қылығы ғой деп есейтіп қоя салатын. Но осы екі күннен бері мен мойындаймын, мен уже андай өз өзімді жоғалтып алып жатқанымды сезіндім, түсіндім. И содан кейін уже андай бұрынғыдай подстраиваться етпей, ұнамайды ма, ұнамайды нәрсесін айтамын. Қатысушылар болсын, барлығы болсын, осыны саған басында айтқан еді ғой Ерсұлтан. Бәлкім сен тым жақсы болғандықтан Аружанмен осылай тіл табыса алмай жүрсіздер. Себебі барлық жауаптарына, керісінше барлық сұрақтарына иә деп жауап бересің. Өтініші болсын, кез келген жағдайларда. Және сенің тарапынан өзіңді жоғалтып алғаның Аружанға да сезіледі ғой ол. Ал Аружанның тағы да бір нәрсесін мен байқадым, Аружан қаншалықты қырсықсаң да, бірақ неге ел алдында болсын, қатысушылардың жанында дауыс көтеріп қойып сөйлеп қоясың да, одан кейін ішсе қатты қынжылып жылағың келіп отырады. Түсінесің ғой, өте қатты ауыр айтқаныңды, бірақ кешірім сұрауға батпайсың. Неге? Білмеймін, мен кешірім сұрағым келмейді. Білмеймін, именно жігітке келгенде сондай болып қаламын. А так мен андай өзім кінәлі емес болсам да, мен всегда кешірім сұраймын. Мен білемін ғой, бірақ жоқ, сен соншақты нәзік жанды қызсың, иә? Әрдайым жүрегі кең, әрдайым ойы ақ пейілі келетін болсақ, бірақ Ерсұлтанға келгенде қатты бір ашу кезінде бір сөзді айтып қоясың, білесің оның дұрыс емес екенін, бірақ мойындауға да алғашқы қадам жасауға бармайсың. Өзің де тырысып қаласың. Білемін. Және Ерсұлтан соған кішкене ынталанып, Аружан деп біліп тұрса да сені кінәлі екеніңді тыңдамайсың тіпті. Білмеймін, мен жігітке келгенде осындай гордостьпен прям қатты ойнап кетеді. Мен жоқ, нақтылайықшы, жігітке келгенде емес, нақты Ерсұлтанға келгенде деп айтайықшы. Иә, нақты Ерсұлтанға келгенде. Осылай нақтылағанымыз жөн болар. Және сенің сынақ мерзімің қанша уақытқа дейін жалғасады? Сезімім ашылғанға дейін. Демек әлі де сезім ашылған жоқ? Ашылған жоқ,
енді ғана ашылып сөйлесіп келе жатқанда кешегідей жағдай болды. Мен мінезіне қатты қорқып қалдым. Қараш, күнделікті бір 10 қадам жасап жүресің сен Ерсұлтанға қатысты, бірақ Ерсұлтанның кейбір іс-әрекеттері сені кері қайтарып жібереді. Одан кейін қайтадан сезім су сепкендей бола ма? Иә, енді кеше біз телефонмен сөйлестік, бірақ телефонмен сөйлескенде де біз сөзге келіспей қалдық. Айтады, сен маған неге именно кеше жақсы қарадың дейді. Мен соны түсінбедім да, мен жақсы қарасам да жақпайды, жаман қарасам да жақпайды. Сонда мен не істеуім керек, қалай қарауым керек саған, түсінбедім. Енді мен айтайын, иә? Мен саған ол сұрақты Аржан қалай қойдым. Мен айтайын дегенім, до этого мен бәрін подстраивать етіп, айтқанда көніп сөйтіп жүрмін ғой, бір жарым ай бой. Неге именно кеше өзгердің? Неге бір жарым, білмеймін, бір апта бұрын емес, неге ертерек емес? Енді ойланған шығармын, менде ми бар шығар мен. Бір жарым айда ойландым ба? Бір жарым айда енді ойланған шығар, сен ойладың ба? Мен саған сразу ашып кетіп ойбай деп айтып қойдым. Саған неге үйтті, неге, не үшін өзгеріп жатсың деген сияқты емес. Именно маған сол сұрақ болды, қызық. Почему именно сол күні? Еще именно екеуміздің өзгеретін күніміз совпало, короче. Менде де сол күні сондай ой келді. Неге мен подстраиваться ете беремін? Неге мен өзіме ұнамайтын нәрсені айтпаймын деген сияқты. Аржан, саған сұрақ қоя кетейінші. Жалпы өткендегі эфирде негізі бір эфир бойы жаңағы Қытайға бару, бармау жайлы бір мәселелер болды да. И соны нақтылап кетейін. Баратын болдыңдар ма, бармайтын болдыңдар ма? Мұса келіп қалды, или барудың несі жоқ па қазір? Қытайға... Смысл? Барудың мақсат керек емес па деймін? Жоқ, мен Ерсұлтан барма дегеннен кейін ғана Қытайға атмена бердім. Эфир біткеннен кейін... Шотам, неме дедің жаң, олжас қандай сұрақ қойдың? Я серьезно, что смеетесь вообще? Жоқ, бұл сұрақтың жауабы үшін мен қатты қуандырды, Ерсұлтан үшін қуаныштымын. Не, қандай сұрақ басқа? Микрофон қойсаң. Бізге сұрақ қой, не айтасың, қойсаң. Салайыншы, өте подозрительно, почему-то сендер кеше мына жақта бет жылысып отырдыңдар да, бірақ почему-то ортаға келгенде қазір барлығы жақсы деп жауып отқан сияқтысыңдар. Барлығын ортада айтпау үшін. Анна екеумізде жаңа кірмес бұрын дәрі ішіп алдық, магний ішіп алдық. А? Кірмес бұрын екеумізде дәрі ішіп алдық, успокоительный, сонымен спокойно отырдық. Жоқ, енді проблема болса, ішіндегі проблемаларыңды айтсаңдар, себебі сендер шынымен де Венера ханым, қашан мына жақта Ерсұлтан бір мүмкіндік берші дегеннен кейін келесі күні екеуі күшті отырған. Мен де сыртта қарағанда мә екеуі шынымен де нормально сөйлесе алады ғой дедім да, бірақ дальше сендер қайтадан ұрыс бастадыңдар. Значит, ол просто шуткадан емес, екеуін бірінен кейге қайттан, білмеймін, ұрсып бастадыңдар. Соны білгім келіп жатыр мен өзім. Ұрсып бастадым, кеше бәрі көрді ғой, ортада болған. Кеше ғана емес, алдын ала басталды да, мен әлі түсінбей жатырмын, не үшін ұрысқандарын. Кеше ғана емес, алдында да, есік алдында бет жылысып бір-біріне боқтап тұрып, екеуін ұрысқандарым бар. Ол нәрсе бағана айтқандай, осынамдағы конфликт еді ғой, мен оны түсіндірдім. Жиналды, эпикқа жетейін деген кезде ешқандай қылық несі момент болмай қалды, и сол атылды. Ол моментті тыңдап отырсам бағана айтып сатық. А кешегі енді, кешегі эфирге айтын болсақ, кеше эфир 4 сағат болды, 4 сағат бойы нормально сөйлесіп, нормально отырдық. Соңғы 5 минутында ито ол жерде менің енді артық қызғанғанымнан деп ойлаймын. Сонда қылық болмаса ертең не болады? Мен вопрос болып тұрмаған үлкен кәдімгідей сол нәрсе. Негізі мен тағы бір таң қалғаным, екеуміз адекватно сөйлесе алады екенбіз негізі. Өткенде екі күн бұрын сөйлестік деді ғой, сол кезде адекватно сөйлестік, иә. Не ұнайды, не ұнамайды, и содан кейін нормально сөйлестік. Кеше енді мен өзімнің арты қызғанышымнан болған мәселе. Аружан мен Ерсұлтанның қарым-қатынасы соншалықты қиын, эфирға шығар алдында нервтік жүйелерін сабырға келтіретін дәрілерді ішеді екен, білмеймін енді. Қаншалықты дұрыс? Барлығы жақсы ма, таңсықтары жалғаса ма, Аружанның сезімі ашылды ма, Ерсұлтанның жобадағы тағдыры қандай болмақ, барлығын жарнамадан кейін білеміз, алыстамаңыз. Ортада Ерсұлтан мен Аружан ортақ мәмілеге, ортақ шешімге келе алмай жатыр. Түсінісуіміз соңғы кездері қиынға соғып жүр дейді. Не болды, Аружан? Венера ханым, мен айта кетсем бола ма? Айта ғой. Енді мына жерде мен ойлап тұрмын да, Аружан, сенің мінезің кесірінен шығар деп ойлаймын да, өйткені мына жерде сен жоқ, анау мынау деген сияқты мінез қатты көрсетесің, ал ол кезде саған түсініспен қарап отырған Ерсұлтан көзге андай өкше құл сияқты көрініп қалады. Соны барлығы солай ойлап қалады. Сол сенің қатысы бар да, сен кішкене мінезіңді көпшіліктің көзінше көрсетпей дұрысып өздері шешіп алсаңдар, ондай нәрсе көрмейді Ерсұлтанға байланысты. Одан кейін бір-бірімен де ұрсу ондай болмайды. Біз елдің көзінше мені провокацияға шақырмау керек та.
Жоқ, елдің көзінше жалпы, мен алдында да айта кеттім ғой тақырыпты. Прям менің прям шамма тиіп алады да, потом спокойно отыра салады. Кейін мен жынданып отырам, содан мен кәдімгідей ашуланам да. Сол үшін көрініп қалған шығар көзім. Арушка, мен ақылымды тыңдашы. Кешегі болған жағдайдың куәгері өзім болдым. Ерсұлтанның тарапынан ауыр сөз де болған жоқ ол сәтте. Сен қатты ашуланып кеттің. Түсінем, осы сөздерді барлығы саған айтады күнделікті. Аружан, сен өзіңсің, өзіңсің деп. Бірақ шынымен де көпшіліктің сөзіне бір құлақ ассаң. Мен қазір біліп тұрмын, қазір Ерсұлтан айтады, жоқ, Аружан кінәсі емес, ол мен кінәлімін деп айтады. Сені де түсініп тұрмын. Айтпаймын мен уже. Осы күнге дейін сол айтып келдің ғой, не болды? Үйтіп айтпаймын, потому что енді реально маған да ұнамайтын нәрселер де өткенде айттық қой, адекватно сөйлесіп сол кезде бәрін айттым, не маған ұнамайтын нәрселер. Ұнамайтын нәрсе жаңағы сияқты обычно диалог жоқ, бірдеме проблема бола ма, сол жерде екі адам қайтсам болады. Мен қазір уже тағы да бірдеме айтсам ұрысып қаламыз уже. Ерсұлтан, мына жерде бар ғой, бір жағынан сен де сол сөзге лайықты сияқтысың. Өйткені, я мен кінәлімін, кешірші, анау мұны. Сен Аружанға ондай жігіт ұнамайды, мияу сияқты. Оған мен жағына, болды, осындай деген сияқты шешетін жігіт. Мен бұдан кейін оған олай патсыравиться етпеймін. Ұнамайтын нәрсемді айтам. Бірақ жұрттың көзінше елдің алдында емес, мен айтатын нәрсемді жеке шығарып айтам. Екі бұрын бастадың ба? Екі бұрын бастадым. Оған дейін не істедің? Оған дейін де Аружан ондай жігіттер ұнамайды. Аружанға я жоқ, шешетін жігіттер ұнайды, мияу емес. Я мен кінәлімін, бірден кешірдің. Ол сияқты андай бір періште сияқты болып отырмай, қақ ана ес өзін көрсетсе болды ғой. Мына жерде періште сияқты отырасың. Қыздар логикасы вообще түсінбеймін да. Өзің айтқан тік қоятын болса, осылай шығасың да сен. Бану вообще түсіндіріп өтші, мына Ерсұлтанға айтқан мініңді айта қойшы маған, пожалуйста. Есе балағына көнетін болса, тағы да айтасыңдар, ойбай, сен оянбай қалғансың бірдеңе деп. Енді қазір өзінікін қойып беріп жатыр, осылай жасамаймын деп. Не үшін тиісіп жатсың Ерсұлтан? Мына жерде мен айтқым келеді, қыздардың барлығына тік сөйлейтін, шешім қабылдай алатын, өзінің басы бар, жігіттер ұнайды, өзінің ойы бар. Қанша жерден ғашық болып тұрсың, жақсы көріп тұрсың, мен мынандай ойлаймын, мен мынандай істегім келеді, мен мынандай шешемін, Аружан болды деген сияқты әңгімелер ұнайды Аружанға да. Жоқ, Аружан деп жүгіре берген жігіт қыздарға ол қандай ұнайды, несі ұнайды оның? Енді қара, енді Ерсұлтан не айтып жатыр, осылай қойып беріп жатқан жоқ па, енді осылай жасаймын болды деп. Осыдан кейін қазір қара, Аружан сосын айтады тағы, ой, по-любому бірдеңе тауып алады, абьюзер деп шығады тағы да бірдеңе. Самғат, ал егер де сіздер өздеріңіз шынайы болсаңыздар, демек сол кезде барлықтарыңызға ұнайсыздар. Жұмысқа келгенде де, арақатынасқа келгенде де біреуге ұнау үшін өзгерудің еш қажеті жоқ деп бәлкім соны жеткізе алмай отырсыз. Жоқ, жоқ, дұрыс қой, бірақ. Себебі мінездің өзі ашуланған сәтте, шынайы мінездің өзі сол кезде пайда болады. Жоқ, Венера ханым, бұны шынайылық емес деп айта алмаймын, потому что өйтіп маска кигенге жатпайды бұл нәрсе. Просто адамды шын жүрекпен жақсы көргеннен кейін адам действительно өзгереді екен. Оған мен өзім көзім жетті. Мен потому что до этого келгенде де менің мінезім басқа болатын. И мен бұрыннан танитын адамдарды білетін, мінезім на самом деле қандай екен. Ол екі түрлік емес, оны шатастырма, ол адамды Аружан, маған ондай нәрсе ұнамайды. Сен қазірден өзің кәдімгі мінезіңді көрсеткенді қалаймын. Өйткені мен саған ертең бәлкім ғашық болып қалған жағдайда сен сол кезде, бірақ сен мінезіңді көргің келмейді, мен қазірден көргім келеді. Көріп отырсың ғой мінезін. Көрсін, екі күн болды көрсін ғой, да? Аружан, қарашы, сен қазір ашуыңды көрсеткенді қалаймын дейсің. Ерсұлтан не үшін? Ашуыңды емес, шынайы мінезіңді деп. Не үшін саған ауыр сөйлемейді, білесің бе? Мен ғашық болып қалғаннан кейін ертең маған сюрприз болып тұрмайтындай ол нәрсенің барлығы. Ол сюрприз болмайды, сен оның мінезін білесің қандай екенін. Ол жақсы көргеннен кейін сен ренжіп қалмасың, сен көңіліңе тиіп кетпесін деген сияқты сол ойда ол дейді, жарайды, мен қоя салайын, жарайды, оны айтам. Ерсұлтан, мүмкін өзіңдікін айтарсың, қатесі болса бетіне айт деген сияқты, солай айтамын мен Ерсұлтанға. Жоқ, брат, оған қалай болады, мында қылмайды, сөйтіп жаба салады да. Аружан, сен білесің ғой, на самом деле Ерсұлтан қандай екенін. Бірақ бұл жерде қазір айтып жатсыңдар ғой, өкшек қол деген нәрсе, өкшек қол деп, ондай нәрсе білмеймін, Ерсұлтанға вообще лайық емес ондай. Венера ханым, себебі ол шын жақсы көрсе, ол қолынан келгенін барлығын жасайды да, ол неше түрлі подходтарды жасайды, мен оның барлығын білемін. Ал қазір бұл жерде Бану, сенің айтып отырғаның өте дұрыс емес. Сен қазір осы сөзіңмен Ерсұлтанның ашуына тиіп отырсың. Аружан, мен білмеймін Ерсұлтан қандай екенін дейсің. Демек, аз уақыт сөйлесесіздер. Иә. Не істейсіз? Бұл шешімі қандай болады? Таныстықтарыңызбен не істейміз? Таныстық жалғасады. Жалғасады? Жалғасады, иә. Бірақ сенде сезім әлі де ашылған жоқ. Ашылған жоқ. Енді таныстық жалғасады деп отқан нәрсе былай ғой, Венера ханым, біз екі күн бұрын адекватно сөйлесіп кеттік қой. Адекватно сөйлесіп бәрін шешіп алғанбыз негізі. Просто кешегі мәселе болмағанда бәрін нормально өткеріп жатқан бізде сол күннен бастап.
Просто енді мен саған енді ашылып келе жатқанда, сол мінезімді енді ашылып келе жатқанда көрсету керек пе? Мен мінезім жоқ, енді жоқ, мен енді ашылып келе, мен басынан көрсеткенім қалай? Жоқ, Венера ханым, қараңызшы. Жаңа шынайы мінезін көрсеткен қалай деді да? Кеше шынайы қызғанышы мінезін көрсетті. Енді саған не ұнамай отыр? Былай жасайықшы, таныстықтарыңыз жалғасады. Сіздерді орындарыңызға шығарып салайық, сөйлесіңіздерші, өтініш.